деген вообще, ну, вообще ешкімде жоқ прическа. Прическаңыздың аты вообще как называется? Жудым да, просто кептіріп шығып кеттім десеңші. Мына жақтан келіңіз. Ойбай, не деген прическа? Ойбай, айналатындай емес қой енді. Атыңыз кім? Дәметкен. Дәметкен. Мә, бірдеңе дәметіп тұр ғой осы жастар. Бірдеңе беріп тұр құрсын, ойбай. Не, мә, атының өзі айтып тұр ғой, бірдеңе дәметіп тұр, көрдіңіздер ма? Мынау сізге вообще молодец. Молодец вообще. Вообще, мына үш апа көре алмай тұр құрсын, мына үш апа. Іші ашып бара жатыр, біз де әдемі едік қой деп. Мама, тұра тұрыңдар, сіздерге де берейін құрсын, иә. Ренжіп қалмаңыздар, аха. Сіздерге де берейін. Қазір, тұра тұрыңыздар, арзан арзан дейсіз. Ей, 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 о, қу дүние, қу дүние, ана. А, бірден тасып жатыр, ана қарасаңдаршы, ойбай, құрсын. Мынау сізге, мынау сізге, мынау сізге, не деген әдемі көйлек, вообще күшті. Мынау сізге. Ата, сізге рахмет. Иә, үш қыздың жанында, мына төрт қыздың жанында Сүлейман сұлтан болып тұрсыз ғой. Маған Шыңғыс ханның 500 әйелі болса, сіздің төрт әйеліңіз бар, көрдіңіз ба, қандай керемет.